әйелдер столдан алып, столдың астына тығады екен, балалары адамды алдап, ортада шулап, билеп жүреді екен, еркектер алғанды, әйелдің салғанын машинеге барып салады екен ғой. Ондай емес шығарым, Құдай сақтасын. Сөйлеп тұрдық. Мына негізі бір тойда басқарып тұрып, сөйлеп тұрмын. Сонда төрде отырған атамыздан сұрадым. Атам мен өзі көп сөйлеп кеткен жоқпын ба деп. Сонда атам орнын алып тұрып, «Ей бала, айта бер, сенен бәріңді ешкім тыңдап отқан жоқ» деді ғой. Сондықтан тыңдап отырайық, тоз кезегін берейік. Улап-шулап, парақолқы не болып білесіздер ме, өртеніп кетті, Құдай сақтасын ондайдан. Бәрекелді, ендеше тоз кезегін әрмен қарай жалғастырайық. Шолман тәтенің туысқандары, бауырлары, Інжу мен Мадинаның нағашылары дей ма? Не олып кетті? Сонымен қатар Мұхтар, Қымбат, Нұрлан, Фатима әпке деген. Мұхтар, Қымбат, Серік, Айым Торы деген. Марат, Махаббат, Қоныс, Жұмагүл, Тойжан, Жамила, Әлия, Ораз, Айгүл, Айдар, Олжан, Рүстем, Жайна деген екен. Келіңіздер артаға ататалаңыздар. Бейгілеп қойыңыздар. Бірден айтып қойайын, мына кісі менің қызым емес. Родители, уберите его. Бәрекелді, кішкене қарай, бері қарай жақындайық, бері қарай келейік. Мына микрофон мен колонка жақындаса, колонка кісінейді. Сондықтан бері қарай келейік. Заманда дейді, баяғы өткен заманда бір хан болыпты. Баяғы өткен заманда бір хан болыпты. Ханның бір жар дегенде жалғыз баласы болыпты. Сонда жар дегенде жалғыз баласы дүниеден өткен ғой. Сонда ханның уәзірлері, шабармандары ханға қалай жеткізерін білмей, ары жүріп, бері жүріп, ханға барып айтыпты. Хан әке, сенің жар дегенде жалғыз балаңнан айырылып қалды деген ғой. Сонда хан былқ етпепті. Былқ етпеген бұлай тұрсын, көзіне жас алмапты. Сонда арада айлар өтеді, жылдар өтеді, күндер өтеді. Сонда ханның жар дегенде жалғыз бауыры дүниеден өткен екен. Сонда уәзірлері қиналмастан бірден барып ханға, хан әке, сенің жар дегенде жалғыз бауырыңнан айырылып қалдық деген ғой. Сонда хан орнынан отырған тағынан атып тұрып, отырған тағын тепкілеп тұрып, айқайғыға басып жылаған екен. Сонда уәзірлері түсінбей аң-таң болып, күндердің күнінде өткенде барып ханнан сұрапты. Хан әке, сен бір жар дегенде жалғыз балаңа бүйтіп жыламап едің, неге бауырыңа үйтіп жыладың деп. Сонда хан бірден жауап беріп, мен баланы тудырып таптыра аламын, ал маған бауырды кім тауып береді деген екен. Міне, алдарыңызда бауырлар тұр, басымыз аман, бауырымыз бүтін болсын деп бекер айтпаған шығар. Бауырларына бір шапалақ ұрып қойыңыздар, құрметті ағайын. Ал енді бауырлар дей бергенде, барлықтарыңыз сөйлеп менің мазамды алмаңыздар. Бірден ғана сөйлейміз, қысқадан нұсқа сөйлейміз. Мына микрофон қойдың басы емес, әркім бір ауыз дей беретін. Той өзіміздікі болғанымен уақыт Алланікі. Мына ресторан бір байдікі. Асығып отқан елдер бар. Сондықтан жетеуіміз сөйлейік, қалғанымыз қосылайық. Келсіз ба? Ал бәрекелді. Көкесіден бастайық. Ал Шолпан, мына бүгінгі үлкен қуаныш тойың құтты болсын. Отбасында тек қана қуаныш, бақыт болсын. Мына Мадина менен Інжу қызымыздың жолы ашық, бақыттарыңыз болсын. Той-тойыңа ұса берсін жаным. Қуанышың көп болсын. Барлықтарыңыз да бақытты болыңдар. Рахмет. Ассалаумағалейкум. Тойға жиналған қауым. Бүгін Шолпан бауырымның жаңа қос тойы қамап болғадар екен. Біреуі жаңа қызы болса, екіншісі ұлдың болса, екі қуаныш бірден Құда қаласа құтты бола берсін. Мынау қызды дүниеге, ұлды да қызды да дүниеге ана әкеледі дейді.
сол жаңа ақындарымыз айтқандай қыз бен ана деген сөзде маңыз бар, қыз қонағы елдің деген аңыз бар. Бұл дүниеге адам қылып әкелген, аналарға барлық адам қарыздар дейді. Құда қаласа аналардың жүзі берсін. Мынау әнші қызымыз мектепке барса Мадина қызымызды бесікке салады екен. Құда қаласа екеуі де Қазақстанның бір белгілі азаматшылары болып жете берсін. Мына азаматпен Айданаға тілерім бақытты болсын. Сержан мен Ұлмекен бақытты болсын. Бүгін қыздарының тойы болса, Құда қаласа алдында ұлдарының тойы бола берсін. Аумин, Құдай әйтеуір періштелердің құлағының жалына берсін. Рахмет тамам. Бәрекелді, кім сөйлейді ана? Келіңіз. Рахмет, тамадырыңыз сөздеріңізге. Кеш жарық, құрметті қонақтар, айналайын әпшем Шолпан, Роза азамат, бүгінгі беріп отқан тойларын құтты бола берсін. Әнші қызымыздың алғашқы мектепке басқан қадамы құтты бола берсін. Оқуда озат, еңбекте алда дегендей, үлкен қыз болып жете берсін, арқасынан ере берсін. Шілдехана бесік той, тұсаукесер сүндет той деп жатамыз ғой. Бүгінгі Мадина қызымыздың бесікке салуы бауы берек болсын, үлкен қыз болып жетіле берсін, арқасынан тазалықта ұлды қызды ере берсін. Жендеріңіз сау болып, әрқашанда осы дастархан басында отырған баршаларыңызға той тілеймін, бақытты болыңыздар. Тойларыңыз тойға жалғаса берсін. Бақытты болыңыздар. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар, ұзақтан жақындан келген тәжік жақтар, тойларыңыз құтты болсын. Шолпан әпке, немереңіздің бауы берік болсын, Құда қаласа мынау қос немереңіздің шілдеханасы мен бесік тойы құтты болсын. Алла тағала өмірлерін ұзақ қылсын, иман жүзді жақсы, халықтың қалау елдің ереуілдің қыздары болсын. Осыларға тілеймін, барлық жақсылыққа Алла жүректеріне иман берсін, отбасыларыңыз Алла тағаланың нұры жаусын, осындай той бола берсін, қуанышыңызды бөлісе берейік, тек жақсылық болсын деймін. Мынау құрметті құдағилар, Шолпан құдағиларымыз, кентаулар деген құдағи айтып жатыр ғой, біз үлкен әулетпіз деп. Альхамдулилля, біз сіздерден де үлкен әулетпіз. Бұл шет жағасы әшейін микробтай. Біздер Шолпан әпкем енді Шынтөре, атамнан тараған, бұл фамилиясы Шынтөреева. Мен Қантөреден тараған, мен фамилиям Қантөреева. Мен атадан бірақ бір өзім-ақ келдім. Құдайға шүкір, біздер де үлкен әулетпіз, өсіп-өнген жандармыз. Біздің де ауылда аталарымыз, апаларымыз көп. Шолпан әпшем жұмыс бабымен Алматыға келіп жайғасып. Осында әйтеуір Аллаға шүкір, үйлі жайлы болып келін қыз ұзатып құда-құдағи болып жатыр ғой. Денсаулығыңыз мықты болсын әпке, шаршамаңыз, қартаймаңыз. Алланың берген күш-қуатымен, Алла тағаланың берген өмір жасымен ұзақ ғұмыр кешіп, осылардың қызығына тоймай жүре беріңіз. Барлықтарыңызға тек жақсылық тілеймін, осы той барлығыңызға жұғысты болсын. Әпкем, бүгінгі қос тойыңыз құтты болсын. Кішкентай бүлдіршініміздің бауы берік болсын, дені сау болсын. Үлкен қыз болып өсе берсін. Сол әр мектепке барған сайын, мектепке барғанын тойлайық, одан студент болғанын тойлайық. Сіздер өстіп қартайып, осы апаларға ұқсап жүре беріңіздер әпше. Сол бірге тойлап жүре берейік. Ал, бар еді? Ұлмекен қызым кеш? Ал, Ұлмекен қызым айналайын бер кеш мен қасым. Кеу бала қайда? Ал, қызым мен қолымда жүрген қыз. Бұл қызды мен өзі кішкентай кезден өзім бауырыма басып, өзім тәрбиелеп, әпшемнен кейінгі. Әпшемнен кейінгі мен тәрбиеледім, енді менің қолымда істеді, жүрді. Әйтеуір кішкене де болса менің көргенімді алды. Өте қуаныштымын, мына қызымның осындай дәрежеге жетіп, мына
өзінің жаңағы сүйікті маманын таңдап, міне топ ашып жатыр. Құда қаласа биік шыңдардан көріне бер айналайын. Күйеу бала екеуің бақытты болыңдар. Мына қыздарың алды міне мектепке барып жатыр. Өте қуанып жатыр, әйтеуір. Өсіп өне бер. Мына құдағи артынан мына енесі кімнің? Ұлмекен қызымның енесінен. Арқасынан ере берсін ол. Үгірлі шүгірлі бола беріңіздер. Әмшия сіздер де көбейе беріңіздер. Әйтеуір мен жас келін болып түскенде сіздер ол кезде 30 жыл бұрын ғой енді. Студент болып жүретініңіздер ол кезде. Ол мекенді босанып сонда апа арттарыңыздан барып Алматыға. Соны естіп жүретінен кейін кішкене жылдар өткенсін сіздерді көріп, өткір әпше екен ғой деп, міне сіздер тәрбие алған қыз міне жаман болмайды, міне Құда қаласа келешегі зор қыз болады бұл қызымыз. Бақытты болайын алайын. Машина қайтпейсіз бағағы. Мына кістеген сөйлейін тұрсыздар ма? Пожалуйста, жансы. Қайгынге. Апа, мына шөберелеріңіздің тойы құтты болсын, апа. Әпше, мына тойларыңыз құтты болсын. Үнжегің мына тәшары құтты болсын. Мадинаңыздың бесік тойы құтты болсын. Апа қыз, сержан тойларын құтты болсын. Айдана, жен. Тойларыңыз құтты болсын, той қалмаса жүрсін. Бәрекелді. Тағым сөйлейді. Сөйлейсіздер ма? Олғы мұнадан кейін кім сөйлейді? Бәрекелді. Беріңіздер. Бастарыңыз бақтан қуаныш жаққа кетпесін. Алып келген балаңыз қалаларыңызға кетпесін. Жоқ, той есіне бермеймін. Тамадаға беремін. Сен, пожалуйста, мен осында тұрмын. Бәрекелді, ендеше сіздерді құрметтеріңізге тамаша бір ән жолдап берсек, Шолпан анамыздың 3-ші інісі, Қоныс ағамыздың баласы, Азамат пен Ұлмекеннің нағашысы, Бексұлтан балаларыңыз бір ән жолдап берсек. Бір қазақтың бақыты мен бағына бар жанымен қуанып
келді емеше тос деген әлмен қарай жалғастырайық. Шолпан ананың класстастары, достары деген екен. Дариға Шолпанұлы дейді. Қыдырәлі аға, Ташкентбай аға, Расылда Зейнеш. Сонымен қатар Шолпан ананың коллектив достары дейді. Нұрия тәте, Жұлдыз, Балдагүл тәте, Дана, Қалдыгүл, Құралай, Нұргүл, Айнұр. Жалпы 15-ші мектептің ұжымдары дейді. Ол мекенің достары, Ғалия, Гүлім, Шолпан, Құралай, бәрекелді, ата-аналар коллективтері, достар келіңдер. Шауға да бермес, тауға да бермес достарым.